Бүгін экологиялық кодексін жаңа редакциясы күшіне ену аясында өте айтулы күн. Біз бұл туралы өткен жылы мәжіліс қабырғасында да, экологиялық ұйымдарда да, салалық ұйымдармен, бизнес өкілдерімен де белсенді талқыладық. Көптеген мәселелер талқыланды, әртүрлі күрделі шешімдер қабылданды. Біз мұның ірі өнеркәсіптік кәсіпорындарға да, шағын және орта бизнеске де белгілі бір ауыртпалық әкелетінін түсінеміз. Жаңа экологиялық кодекс әрқайсымызға өз бастамамызды көрсетіп, айтуға мүмкіндік береді. Яғни сіз жаңа технология үшін жаңа қозғалыс жасап, инвестиция салсаңыз, мемлекет сізге үлкен сеніммен қарайды. Алайда кері бағытта сіз ештеңе өзгерте алмайсыз. Сіз шығындыларды шығаруды жалғастыра берсеңіз, айыппұлдар көбейеді. Және қаржылық ынталандыру әрі бұл жаза секілді. Жаңашылдықтардың бірі осы қолжетімді технологиялар шындығында мемлекет өзінің экологиялық кодексінде үлкен төлемдерден аулақ болып, технологияны енгізу керектігін білуге мүмкіндік береді. Сонда ғана сізге мемлекеттер мен қоғамдар оң көзқараспен қарай бастайды. Міне, әлі ешкім толық түсінбейтін экологиялық кодекс бізге қандай да бір принциптерді күшпен енгізуге мүмкіндік береді. Бұл сұрақтың қандай да бір бөлігін түсінетін немесе білетін адам болса, және экологиялық кодекс жұртшылыққа өзара қалай әсер ететіндігін айтатын энергетика министрлігі қашанда талқылап жүрді. Және 1,5-2 жыл бойы әр алаңда экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі пайда болғалы бері біз тұрақты түрде аптасына 2-3 рет заңгерлермен кездестік. Біздің заңгерлер жиі қосылып байланыста болып тұрды және біз өз нормаларымызды қорғады. Сіздер білесіздер, мен экологиялық кодексте қоғамға берілген үлкен рөл туралы қайталай бермеймін. 2007 жылы кодекс болды. Онда көптеген қоғамдық тыңдаулар ресми түрде өтті. Қазір де қоғамдық тыңдаулар өтеді. Себебі бұрын инвестор ақша бөліп, одан кейін жергілікті билік органдары да үкімет те кері қадам жасай алмаса, қазір жер резервке қалады. Алдымен жұртшылық талқылайды, содан кейін ғана рұқсат беріледі. Экологиялық кодекс бұл шынымен де серпіліс. Біз онымен мұқият танысуымыз керек. Әркім өз бөлімін көруі керек. Өткені бұл кодталған құжат. Әрине иерархия болады, және ол бар. Салалық заңдар да болады. Экологиялық кодекстің негізгі бағыттары ірі кәсіпорындарды экологияландыру мақсатында ең озық қолжетімді технологияларды енгізу болып табылатынын атап өткім келеді. Олардың көпшілігі өткен ғасырдың 50-60 жылдарынан бері жұмыс істеп келеді. Бұдан басқа қоршаған ортаға зиян келтіру жауапкершілігін қатаңдату көзделген. Базалық тәсіл өзгеруде. Яғни егер бұрын экологиялық кодекстің негізгі қағидаты төле және экологиялық кодекстің негізгі қағидаты төле және ласта болса, онда жаңа кодекс тері салдарларды болдырмауға бағытталған және экологиялық кодекстің тұжырымы немесе қағидаты ол ластаушы төлейді немесе түзетеді деп келтірілген. Сонымен қатар олар жаңа технологияларды енгізуге мәжбүр. Экологиялық шешім қабылдаған кезде қоғамның рөлі артады. Өткен адамның экологиялық проблемаларға қатынасын бәрі біледі. Ол бүгінгі күні өте маңызды. Міне, жаңа экологиялық кодексте жұртшылықтың пікірін толық ескеруге және іске асыруға мүмкіндік береді.
экологического кодекса и экологизации наших предприятий. Экологиялық кодексін экологтары Қазақстанда да әсіресе ең ірі өнеркәсіптік аймақтардың бірі болып табылатын Қарағанды облысында да экологиялық жағдайды жақсартудың негізгі құралы болады деген үмітімді білдіргім келеді. Экологиялық кодекстің бүкіл философиясы және біздің кәсіпорындарды экологияландыру ең озық қолжетімді технологияларды енгізу қағидатына негізделген. Жұртшылық тарапынан көптеген сұрақтар туындайды. Мысалы, неге енгізу бұрын орын алмады және оған неге бірнеше жыл бөлінуі керек? Атап айтқанда, мысалы, Европада 15 жыл өтті. Біз озық қолжетімді технологияларды енгізуге 10 жыл уақыт бөлдік. Яғни 25-тен 35-ке дейін. Ал 21-ден 25-ке дейін ең жақсы қолжетімді анықтау бойынша үлкен дайындық жұмыстары жүргізілетін болады. Яғни бұл өте күрделі жұмыс. Өкінішке орай өте қысқа мерзімде жүзеге асырылмайды. Біз ең жақсы қолжетімді технологияларды дайындаумен айналысатын бюроны арнайы құрдық. Біз жаңа экологиялық кодекс жасап қана қоймай, салалық заңнамасы, кәсіпкерлік заңнама, әкімшілік кодекс жасадық. Және жаңа кодексте өте ауыр айыппұлдар қатаңдатылды. Кәсіпорындардың жауапкершілігі өте ауыр болса, қоғамның қатысу бөліміне араласуы күшейтілді. Осы қолжетімді технологиялардың тиімділіктері өте көп және әлі де енгізілуде. Мемлекет экологияға көшу үшін кәсіпорындарды қолдау бойынша бұрын-соңды болмаған шаралар қабылдады. Бұрын менің аймағымда немесе менің қаламда құбыр тұрса, эмиссия үшін ақша төленеді деп көпшілік тарапынан шағымдар болатын. Олар қайда кетеді? Мен білмеймін. Бұл енді эмиссия үшін төлем ретінде түскен ақшаның 100% тек экологиялық таза іс-шараға жұмсалады. Бұл шынымен де тұрғындар көруі керек қаражат.